Енді жыл сайын Өзбекстанда әйтеке би күні аталып өтуі мүмкін. Көрші елге барған қазақстандық делегация осындай ұсыныс жасады. Бұл бастама жергілікті билік тарапынан қолдау тапты. Мәдениет және спорт министрлігі, Қазақ туризм, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілдері және туристік операторлар Науаи облысына барып, баба рухына тағзым етті. Өзбекстанның Науаи облысында 40 мың қазақ тамырын тереңге жайып, ұрпақ өрбітіп отыр. Тілі мен ділін сақтап, дәстүрін берік ұстанған қандастарымыз бұл. Бұл өңірде күші жүздің бас биі әйтеке бабамыздың сүйегі жатыр. Бірақ орақауыз от тілді шешеннің мәңгілік мекені осында екенін көп қазақстандық біле бермейтін көрінеді. Осында әйтеке би бабамыз жатқан тіпті көп адам біле бермейді. Осы бабаларымыздың рухына тағзым етіп, оларға дұға жасап, өскелең ұрпаққа, кейінгі ұрпаққа соларды танытып, солардың өнегелі өмірін оларға дәріптеу біздің міндетіміз. Күші жүзге төбе би болып төрде отырған бабамызды дәріптеу үшін іргедегі көршілер септесуге дайын екенін жеткізді. Бұл ұрайда жергілікті билік әйтеке би туралы бейнероликтерді қаржыландыруға әзір. Қазақстанның туристер көптіп келсе, бұдан ала тақиялы ағайынды ұтады. 2019 жылды 80%. Өкінішке қарай пандемияның салдарынан туризм тұралап қалған білесіздер. Әйтпесе Қазақстаннан келетін туристердің саны 2019 жылы 80% өсіп 12 мың адамды құрады. Енді біз қазақстандық әріптестерімізбен тәжірибе алмасып, туризм саласына инвестиция тартып, тур бизнес арасындағы өзара ынтымақтастықты дамытуға келісіп отырмыз. Ол үшін еліміздің мәдениет және спорт министрлігі мен Науаи облысының әкімдігі туризм саласындағы ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойып, саланы бірлесе дамытуға уағдаласты. Қос мемлекет туризм индустриясындағы бір-бірінің жоғын түгендей алады дейді мамандар. Отырарда Арыстанбап бабамыз бар. Бұлардың барлығы осы Өзбекстан халқына да үлкен қызығушылық туғызады. Өзбекстан халқының туристерді Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың басына барып дұға жасап жатады. Науаи облысының хакиматына мен өзім ұсындым. Әйтеке бидің туған күнін жылда-жылда атап өтетіндей қылып, сол өзі 23 мартта екен, Наурыздың кезінде 3 күндік фестиваль өткізетін болсақ, онда көп адамдарға өте қызық болады деп ойлаймын Қазақстанда. Әрине біз осында келіп, бізде өз жерімізді айтып, Өзбекстан азаматтарына қандай біздің жерімізде қызық нәрселер бар, сол жаққа бізді шақырып отырамыз әрине. Науаиде қазақ пен қарақалпақтың мәдениеті тоғысқан кемемек дейтін жер бар. Қазір облыс хәкімі осы жерде сәуір айында екі ел жастарын біріктіріп, халықаралық фестиваль өткізуді ұсынып отыр. Өзбек жерінде топырақ бұйырған ағайынның ошағы сөнбей көгеріп көктегенін көрсін, әйтеке биде бабамыздың рухына тағзым етсін деген ниетпен. Өзбекстанның Науаи облысынан Жасын Біркенов және Қалижан Оспан, Хабар 24.